Көпшілік бұл додада өзін парламенттегі оппозициялық партиямыз деп санайтын Ақжол демократиялық партиясынан салмақты кандидат ұсынылады деп күткен еді. Алайда ақжолдықтардың басым бөлігі қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын қолдауды ұсынды. Мен бұны бір билікті жақсы көруінен емес, мен жақсы білесіздер. Әрқашан мен сын сөзбен шығып жүрген адам билікке. Бірақ бүгін, дәл бүгін осындай бір толқыған заманда біз мемлекетімізді осындай үлкен жоғары санаттағы дипломат басқарып отыр деген бір үлкен олжа. Осы елімізді басқарып отырған президентті мен қолдағым келеді. Бұл алдағы сайлауда. Бұдан бөлек партияның құрылтайында президент сайлауына Ақжолдан үш кандидат ұсынылды. Олар журналист Сандуғаш Дүйсенова, қазіргі мәжіліс депутаты Серік Ерубаев және кәсіпкер Асқар Садықов. Ақжолдықтар съез барысында ұсынылған кандидаттар бойынша жасырын дауыс берді. Нәтижесінде басым дауыспен қазіргі президентті қолдайтын болды. Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсыну жөніндегі қоғамдық коалицияны қолдау 64.1% 74 дауысқа ие болды. Бұл додаға партия серкесі Азат Перуашевті өзі түсуі мүмкін деген болжамда болды. Перуашев партияластарынан мұндай ұсыныс түскенін айтады, бірақ ол өз амбициясын кейінге шегеріп, қазіргі жағдайда халықаралық деңгейде салмағы бар Тоқаевтың ел басқарғанын жөн деп тапты. Бірақ мен өзімді халықаралық деңгейдегі тұлға деп есептемеймін. Парламенттік жүйемізді ары қаратай дамытсақ, бұндай адамдар шыға береді. Бірақ оларды өсіру керек. Олар дайындау керек. Президент Тоқаев қабылдаған шешімдері нарықтық экономикаға арналған. Мемлекеттің осы экономикаға қатысуын азайтуға арналған. Жеке кәсіпкерлікті қолдауға арналған. Яғни бұл ұсыныстар негізінде Ақжол партиясының көзқарасымен енді бірдей болмаса, бірақ өте жақын. Ал партия мүшесі Бөріхан Нұрмұхамед Ақжолдан президенттікке үміті болған партияластарына қалай сөйлеуді үйретіп, мотивация берді. Кандидаттар деген басқаша сөйлеу керек. Мен президент боламын. Мен президент болсам, Азат Тұрлыбековті премьер-министр қоямын. Сен кімді, мысалы, ауыл шаруашылығы министрі қоямын, мысалы. Серікті, мысалы, Берік Дүйсенбаевті. Сөйтіп сөйлесу керек кандидат деген. Бұл енді болашақтың еншісіндегі мәселе. Дәл қазір Ақжол партиясы Қасым Жомарт Тоқаевты қолдау үшін құрылған халықтық коалицияға қосылып, президент сайлауына бірге бармақ. Күні кеше алдағы президенттік сайлауда қазіргі елбасшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын 8 ұйым қолдаса, бүгін 3 партия қолпаштап шықты. Аманат партиясының кезектен тыс 24-ші съезінде партия төрағасы Ерлан Қошанов президент сайлауына Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын қолдауды ұсынды. 2019 жылдан бері ел тізгіні Тоқаевтың қолында. Ол президент болғалы тәуекелдер мен сынақтар аз болған жоқ. Қос өкпеден қысқан пандемия, айтып келмейтін түрлі табиғи апаттар, алыс жақында болып жатқан қақтығыстар халықты алаңдатумен болды. Осы сындардың бәрін мемлекет басшысы халқымен бірге көрді, бел ортасында болды, қиындықтың бәрін тойтарып, елін алға бастап келеді. Ал мемлекет алдында тұрған ұлы мақсат мұраттарға қол жеткізу үшін бізге лайықты көшбасшы керек. Сондықтан президенттікке үміткер ретінде Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты ұсынамын. Қошановтың ұсынысын партияластары жарыса қолдады. Кезінде спорт министрі болған Палуан Дәулет Тұрлыханов бастаған, өңірдегі жас депутаттар қостаған эмоцияға толы пікірлер айтылды. Қайырлы күн, құрметті съез делегаттары. Осыдан бір 30 жыл бұрын палуандық белдесуге кілемге шығып тұрғандаймын. Болашаққа бағытталған тың бастамалар мен халықтың мүддесіне арналған жоспарына сенім артып, көшбасшымыз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты бір кісіде қолдауға баршаңызды шақырамын. Аманат партиясы бас болып, әсіресе жергілікті жерде президент тапсырмаларының орындалуына қоғамдық бақылауды күшейту қажет деп есептеймін. Алдағы сайлауда барша қазақстандықтарды Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын қолдауға шақырамын. Астанада өткен Аманат партиясының съезіне еліміздің барлық аймағынан делегаттар қатысты. Жалпы 1200 адам қатысқан съез қорытындысы бойынша аманаттықтар қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың алдағы 7 жылда ел басшылығында болғанын қалайды. Съез барысында мәлім болғандай, алдағы президент сайлауына Тоқаевтың кандидатурасын ұсынған ұйымдар халықтық коалиция құрады. Көпке созбай коалицияның форумы да өтіп үлгерді. Осылайша Тоқаевты қолдаған қоғамдық бірлестіктер мен саяси партиялар төрт көз түгел осы коалицияға қосылды. Әдетте саяси көзқарастары қиыспай жатады.
жататын ұйымдар енді бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып президенттік сайлау науқанына кірісіп кетті. Меншігінде қымбат үйі бар азаматтардың басым бөлігі республикалық маңызы бар қалаларда және Астанада тұрады. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитетінде хабарлады. Айта кету керек, 2023 жылдан бастап сән салтанат салығы енгізілуі мүмкін. Ол қымбат жылжымайтын мүлік объектілерін, көлік құралдарын сатып алу кезінде алынады және орта тапқа әсер етпейді. Қазіргі уақытта жеке тұлғалардың мүлік салығы бойынша осы салықты есептеу үшін азаматтарға арналған үкімет айқындайтын құнға байланысты салық мөлшерлемелерінің сол сияқты көлік құралдары салығы бойынша қозғалтқыштың көлеміне байланысты салық мөлшерлемелерінің прогрессивті шкаласы белгіленген. Мәселен, 2021 жылы жеке тұлғалардың мүлік салығының сомасы 3,8 миллион, салық төлеушіден 15,3 миллиард теңге көлемін құрады. Сонымен бірге бағалау құны жоғары салық салу объектілері бар. Мәселен, құны 100 миллион теңгеден асатын жылжымайтын мүлік иелерінің саны 720 адамды құрайды. Оларға жалпы алғанда 610 миллион теңге мүлік салығы есептелді. Мұндай меншік иелерінің негізгі бөлігі республикалық маңызы бар қалаларда және Астанада 649 адам немесе 90% тұрады. Бұл ретте негізінен жылжымайтын мүліктің бағалау құны мен нарықтық құны әртүрлі болатынын ескеру қажет. Қаржылық мониторинг агенттігі Шымкент қаласы бойынша департаменті жалған шот фактураларды іс жүзінде орындамай, жазып берумен айналысқан азаматтың қызметін әшкереледі. Осындай жағдай 2 апта турасында болған еді. 27 қыркүйекте Астана қаласында аса ірі көлемде алаяқтық жасады деген күдікпен АСАЙ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Асқар Омар ұсталған болатын. Ол қаражатты көлеңкелі айналымға шығару үшін номиналды заңды тұлғалардан 1,3 миллиард теңгеге жалған шот фактураларды пайдаланған. Ал енді Шымкенттегі жағдайға қайта оралсақ. Қылмыстық ниетті іске асыру үшін үш компания құрылды. Олардың жалпы айналымы 1,1 миллиард теңгеден асты. Соның нәтижесінде мемлекеттік бюджетке 380 миллион теңгеден астам салық түспеген. Қылмыстық іс сотта қаралуда. Атырауда 29 қыркүйек күні арнаулы орган қызметкерлерімен бірге жедел іздестіру іс-шаралары нәтижесінде құрамында есірткі заттары бар өсіруге тыйым салынған өсімдіктерді өсірген үшін күдіктілер анықталып қолға түсті. Олар қала аумағындағы жеке жертөлелердің бірін есірткі өсіріп, тұтынуға дайындайтын зертханаға айналдырған. Жертөледе өсімдікті баптауға арнайы жарық, жылу, ауа алмастыру және өзге де құрылғылар орнатылған. Іс-шара кезінде шағын жылыжайдан 17 дана қарасора бұтасы тәркіленді. Күдіктілердің тұрғылықты мекенжайы бойынша тексеріп тінту кезінде суық қару мен марихуана есірткісін пайдалануға арналған құралдардан бөлек ел аумағында тыйым салынған діни әдебиеттер тәркіленді. Күдіктілердің деструктивті діни ағымның ұстанушылары екендігі де белгілі болды. Үш күдікті анықталып ұсталды. Барлығы да Атырау қаласының тұрғындары. Қазір бұл күдіктілерге қатысты қылмыстық кодекстің 300-ші бабы және 297-ші баптары бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Аталған азаматтардың барлығы уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қала орталығында экстремалды жағдайда көлік жүргізгені үшін айыппұл арқалады. Яғни 222 мың теңге төледі. Әлеуметтік желілерде орталық даңғылымен қарсы бетке шығып, авариялық жағдайда туғызған көліктің видеосы таралып кеткен болатын. Бейнероликті полиция қызметкерлері көріп, дереу шара қолданып, әкімшілік кодекстің 4 бабы бойынша хаттама толтырды. Құқық бұзушының көлігі айыппұл тұрағына қамалды. Водитель был установлен. Көлік жүргізушісі анықталып, полиция бөліміне жеткізілді. Үш хаттама бойынша айыппұлдар қарастырылды. Ал дыбыстық құрылғыларды орнату бойынша бір материал заңды шешім қабылдау үшін әкімшілік сотқа жіберілген. Ақтөбеде креативті жастардың мүмкіндіктерін ашатын форум өтті. Форум шығармашыл жастардың қызықты идеяларын сәтті жүзеге асырып, тәжірибе алмасатын алаңға айналды. Жастар форумының қонағы Динара Наумова, Қазақстандағы алғашқы инклюзивті фитнес орталықтың негізін қалаушы. Бұл нәзік қызға қарап, оның бір кездері мүгедектер арбасына таңылғанын елестету қиын. Бірақ өзіне деген сенім церебральды сал ауруын жеңуге және ерекше балаларға пайда әкелетін жобаны бастауға көмектесті. Асар Үме қорының көмегімен 500 отбасы пәтерлі болған. Жоба авторы Асхат Нұрмашев, Ақтөбенің тумасы. Ақтөбе Community IT қауымдастығының қатысушылары өз тәжірибелерімен бөлісті. Цифрлық технопаркты құру мақсатында Ақтөбе облысының цифрлық технологиялар басқармасы мен Next Gen Ақтөбе қауымдастығы екі жақты меморандумға қол қойды. IT Community-дің өзіміздің басты мақсатымыз біріншіден әділдікке және де дұрыс IT предпринимательство дейміз ғой, соны дұрыс ДНК-сын қалыптастыру өңірімізде. Қазіргі уақытта өңірде көбінесе спорт және басқа бағыттар бойынша белгілі болса, біздің мақсат Ақтөбе өңірінде, батыс өңірінде IT астанасы ретінде
қалыптастыру. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай форумда табысты әлеуметтік маңызды жобаларды бірлесе іске қосу үшін достық қарым-қатынас орнатудың тағы бір себебі болып табылады. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті, криминалдық полиция басқармасы қызметкерлері жедел іздестіру шаралары кезінде барымташылық жасаған 1992 жылы туған облыстың екі тұрғынын ұстады. Олар Теректі ауданының аумағында 71 бас қой ұрлады деген күдікпен ұсталып, айыптаушылардың көлігіне тінту жүргізілді. Қос азамат «Газель» маркалы автокөлігімен ұрлық жасап келген. Жүргізілген тергеу нәтижесінде Теректі ауданының аумағындағы шопан нүктесінде ұрланған мал басы анықталып, толық тәркіленді. Екі қатысушы да Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 128 бабы тәртібімен Орал қаласы полиция басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қазіргі уақытта облыс аумағында жасалған дәлелдемелік базаны жинау және олардың мал ұрлығының ашылмаған фактілеріне қатыстылығын тексеру бойынша шаралар жүргізілу жоспарлануда. 5-ші қазан күні түнгі сағат 1:30 шамасында Чапаев жаңа қала жолының 124-ші шақырымында жол көлік апаты орын алды. Chevrolet Cobalt автокөлігін тізгіндеген азамат рөлге ие бола алмай аударылып қалған. Қаза тапқан жүргізуші полиция майоры шеніндегі маман екені анықталды. Ол жаңа қала ауданының полиция бөлімі жергілікті полиция қызметі бөлімінің бастығы болған. Жол апаты салдарынан жүргізуші оқиға орнында көз жұмды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілді. Халықпен тығыз сенімді байланыс орнату үшін қала аумағында 1-ші қазан мен 1-ші желтоқсан аралығында учаске жедел іс-шарасы жүргізіліп жатыр. Шаһар аумағы бойынша 24 учаскелік бөлімше бар. Деркөлгентіне қарасты 14-ші учаскеде тәртіп сақшылары жұмысқа белсене кіріскен. Деркөлгент аумағында 14-ші учаскелік полиция жұмыс жасайды. Көбіне көп учаскелік полициялар осы Деркөлгент әкімдігімен бірлесіп жұмыс жасап келеді. Олар мысалы Деркөлгент аумағындағы қылмыстармен қатар әртүрлі абаттандыру мәселесінде, көгалдандыру мәселесінде, сонымен қатар әртүрлі санитарлық тазалау мәселесінде де, яғни осы әкімдікпен бірлесіп жұмыс жасайды. Енді олардың жұмысына оң баға беруге болады, себебі Деркөлгенттің аумағы үлкен. Халқының саны 30 мыңнан аса халық саны бар. Яғни соған қарамастан 5-6 полиция осы аумақты қамтып отыр. Сонымен қатар үйінде қару сақтайтын және есепте тұрған тұрғындар тексеріледі. Жалға алынған пәтерлер мен тұрғын үйлерде бақылауда ұсталынбақ. Қала тұрғындары мен қонақтарынан тексеріс кезінде туындайтын қолайсыздыққа түсіністік таныту сұралады, дейді мамандар. Осы іс-шара барысында учаскелік полиция инспекторлары өз әкімшілік аймақтарында пәтерлерді, үйлерді аралап тексеру жұмыстарын жүргізуде. Сонымен қатар жалға берілетін пәтерлерді есепке алу мақсатында анықтау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Азаматтық қарулары бар азаматтар мен есепте тұрған тұлғаларды тексеріп жатыр. Қала тұрғындары мен осы қаламыздың қонақтарын іс-шара өткізу кезінде түсіністік танытып, ішкі істер органдарының қызметкерлеріне барша қолдау көрсетулеріңізді сұраймыз. Елдің тыныштығын сақтап, қоғамдық тәртіпті қадағалап отырған ішкі істер саласындағы қылмыстық іздестіру басқармасының құрылғанына биыл 104 жыл толып отыр. Тәртіп сақшыларының қым-қуыт қызметінде абыройлары асқақ, бейбіт күніміздің қорғаны болып жүре беруін тілейміз. Биыл жол құрылысына 26 миллиард теңге бөлінді. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда рекордтық сома десе де болады. Облыстық жолаушылар көлігі және автомобильдер жолдары басқармасының басшысы Айдар Меңеев атап өткендей, алға қойылған жоспарлы жұмыстар мен міндеттер орындалуда. Алайда жол құрылысымен айналысатын компаниялар жұмысты тоқтатуға мәжбүр. Дизель отынының тапшылығына байланысты облыстық қана емес, республикалық маңызға ие жолдардың құрылысы тұралап қалған. Оған қоса жол құрылысына қажетті битумның тапшылығы да бар. Қазан айында битумға деген қажеттілік 13 мың тонна болса, қазір оның тек қана өңірде 1000 тоннасы бар көрінеді. Өлісі моменті 311 миллион. Қыркүйек айында 12 мың тонна шамасында деп мәлімдеген едік. Бізге 1300 тоннасы ғана берілді. Қыркүйекте 11 мың тонна битум жетіспеді. Екі айда 23 мың тонна материал қажет болды. Сәйкесінше жол құрылысы тоқтап қалды. Оралға битум Ақтудағы Каспи битум зауытынан жеткізіледі. Бұл Ақтөбе, Маңғыстау, Атырау және Қостанай облыстарынан битуммен қамтамасыз ететін ірі өндіруші компания. Бірақ биылғы жылы құрылыс қарқынының жоғарғы болуы салдарынан зауыт барлық мердігерлердің қажеттілігін толықтай өтеуге қауқарсыздық танытты. Бір ғана біздің аймаққа ай сайын 20 мыңға жуық битум қажет көрінеді.
Бізде 3 мұнай өңдеу зауыты бар, Шымкентте, Павлодарда және Ақтауда. Ал арзанырақ және бізге жақынырақ Каспий битум тоннасына 180 мың теңгеге жеткізеді. Өткен жылдары делдалдар арқылы тасымалданған болса, биылғы жылы зауыттың өзінен сатып алуға мүмкіндік туды. Алайда сұранысты толық өтей алмай отыр. Мәселе көп ұзамай шешіледі деп сендірді сала басшысы. Қазір тиісті келіссөздер жүргізіліп жатырған көрінеді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың 2022 жылдың 1 қыркүйектегі әділетті мемлекет, біртұтас ұлт, берекелі қоғам атты Қазақстан халқына жолдауын жұртшылық әлі де талқыға салуда. Осы орайда Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясының ақпараттық насихаттау тобы аяз жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ұжымымен кездесу өткізіп жолдаудың маңызды тұстарын талқылады. Қызметі кеңес үкіметі кезеңінен бастау алатын аяз кәсіпорынның жұмысында бірқатар мәселе бар. Әсіресе мемлекеттік сатып алу талаптары мен ауыл шаруашылығының кемшін тұстары өнім өндіруге кері әсерін тигізіп отырған көрінеді. Насихат тобы кәсіпкерлік субъектісіне қолдау білдірмек. Әділетті дейміз, жаңа Қазақстан болашақта қай бағытта болады, соны қарапайым халыққа жеткізу алдымызда міндет деп қойып тұрмыз. Ауыл шаруашылықта көптегенде айтып отырмыз, мал ұстайды халық, соның өзінің кейбір продукциялары жүнін өзі пайдаланбай лақтырып ұстайды, жағып жібереді, оны обработка жасау керек, оны да бір әрине субсидия беріледі ме, я сол мекеме ашады ма, кемпера болса, я осы аяз деген мекемелерге бағдарламаға кіргізіп осыларға міндеттесе, ол да үкімет те жаңа мына мекемеге де үлкен пайда тиетінедім. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің 4-ші курс студенті Жансая Мейрамбекқызы Қазақстанда цитрустық жеміс ағаштары мен құлпынай өсіруді қолға алды. Ол Қызылорда қаласында цитрустық жемістерді климатқа үйретіп, жерсіндіруді бастаған кәсіпкерлердің алғашқы қатарында. Әрине, бұрын егілмеген жаңа жеміс түрлерін еккенде Қызылорда облысының топырағы бойынша тәжірибе болмағандықтан түрлі қиындық кездесті. Алайда қиындықтың бәрі тәжірибе, білім, дейді студент. Жас кәсіпкер конкурсқа Қызылорда өңірінде жылыжайда цитрустық жеміс ағаштарын және құлпынай өсіру тақырыбындағы жоба ұсынып 5 миллион теңгеге дейін қаржылай қолдау тапты. Алдағы уақытта Жансая цитрустық жеміс ағаштары мен құлпынай көшеттерін өсіріп, жылыжай жабдықтарын алуды жоспарлап отыр. Қазіргі таңда менің жоспарлап отырғаным бойынша, Қызылорда өңірінде өсетін цитрустық жеміс ағаштарын және құлпынайды өсіру. Цитрустық жеміс ағаштарын өсіргеннен кейін ол бірден өнім бермейді, яғни оған сәйкесінше 2 жыл керек. 2 жыл ол өнім берем дегенше мен оның арасына құлпынай көшеттерін өсіремін және де құлпынай бизнесімен қатар цитрустық жеміс ағаштарының бизнесін қатар алып отыруды жоспарлап отырмын. Күн суытып, қысқы кезеңге киім дайындаудың уақыты жетті ме? Ендеше сізге Орал қаласына келген Союз Меха компаниясы көмектеседі. Үлкен көрме сатылымда сізді 5000-ға жуық ерлер және әйелдерге арналған аң терісінен жасалған тондар күтеді. Түрлі түсті гаммадан, фурнитурадан, әр түрлі аң терісінен тек жоғары сапалы табиғи теріден жасалған ішіктер мен бас киімдер. Өнім тікелей өндірушіден ұсынылған. Дорогие жители города Уральска. Құрметті Орал қаласының тұрғындары, біз сіздерді жақсы жаңалықпен қуантпақпыз. Біздің көрмеде сізге ұнайтын тондардың кез келген түрі бар. Ішіктердің қара бриллианттары бар. Тондардың 38-ші өлшемінен бастап 64-ші өлшеміне дейін таба аласыз. Және де 2 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндіктері қарастырылған. Келіңіздер, әдемі тондар тек бізде ғана. Есіңізде болсын, тек табиғи аң терісі аязды ауа райынан қорғауға қабілетті. Өнімдерді 2 жылға дейін бөліп төлеуге болады. Өзіңізге және жақындарыңызға сыйлық жасауға асығыңыз. Союз Меха компаниясы сізді мына мекенжайда күтеді. Орал қаласы, Сырымдатов көшесі 28-2, Твой дом, Квант сауда үйі, астыңғы қабат. Строитель аялдамасы. Көрме демалыссыз сағат 10:00-ден 19:00-ге дейін ашық.